Армысыздар, құрметті көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы. Елімізде демалыс күндері шектеу шаралары күшейтіледі. 21 маусым күндері бір қатар өңірде карантиндік талап қатаңдатылады. Бұл туралы бүгінгі үкімет отырысында мәлім болды. Мемлекет басшысы тапсырмасына сай ел үкіметі эпидемиологиялық жағдайды тұрақтандыру бойынша қосымша шараларды қарастыруда. Яғни Нұр-Сұлтан, Алматы, Қарағанды, Шымкент, Павлодар және Екібастұз қаласында жүріп тұру шектеледі. Ірі сауда орталықтары жабық, азық-түлік және азық-түлік емес дүкендер, базарлар мен фитнес-орталықтарының қызметі уақытша тоқтайды. Ал 65 жастан асқан тұрғындарға үйден шығуға тыйым салынады. Қазір елдегі жағдай күннен күнге ушығып барады. Індеттің таралу қарқыны жоғары. Азаматтардың салғырттығы бейғамдығы салдарынан болып отыр. Біз енді халықтың өз қауіпсіздігі үшін қатаңдатылған режимге көшеміз. Санитарлық талап күшейтілмей, жағдай оңалмайды. Қаратал ауданында қазір 60-тан аса нысан күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр. Жұмысына 200-ге жуық адам тартылған. Бұл жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша қолға алынған игі істер. Барсын Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары бақылап қайтты. Пушкин атындағы орта мектеп Үштөбе кентіндегі байырғы ғимараттың бірі 1100 оқушыға арналған іргетасы 1983 жылы қаланған. 20 жылдан соң жылу жүйелері жаңартылды, ал күрделі жөндеу жұмыстары енді ғана жүргізіліп отыр. Жанболат Жүргенбаев құрылыс жұмыстарын көріп, жауаптыларға салғырттық танытпау керектігін ескертті. Мына жер үзілет, бітті. Бүкіл школа обесточена. Попробуй, найди потом это. Не найдете. Зато вы знаете, что с Хамасом берген күнде от стены дзюрма, от сантиметр нельзя трогать. Там кабель проходит, да? При разрыве, чтобы производство сағанда, вот значит, в этом участке можно скрывать. Бұл білім шаңырағын күрделі жөндеуге бюджеттен 933 миллион теңге бөлінген. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша 120 адам жұмыс істейді. Мердігер ұйым оқу маусымы басталғанша құрылысты аяқтаймыз дейді. Аяқталу мерзімі қараша айы 15-і. Бірақ біз осы ана учебный блок пен мына административный блокты 25-ші тамызға дейін бітіруге тырысайын деп тұрмыз. Осы алдында благоустройствосын бәрін бітіріп 1 сентябрьде, чтобы балалар оқуға барғанда ешқандай кедергі болмасын. Жақында қала тұрғындарына жаңа аула қолданысқа беріледі. Айшықты жоба Шаңырақ шағын ауданында жүргізіліп жатыр. Бітсе спорт, балалар ойын алаңы тұрғындардың көз қуанышы болады. Кешкі серуендеу орнына айналады. Аула көріктендіру бойынша жағы бөлінген қаражат 90 миллион 678 мың теңге. Оның неке мамыр айында басталды. Не бойынша жоспар бойынша біз осы тамыз айының аяғында аяқтаймыз. Ал енді жағы 40 қазан айларында көгалдандыру басталады. Балпық округіне қарасты Жаңаталап ойын ауылы мектебінің ішкі әжетхана құрылысы да жалғасуда. Ал Ұмтыл ауылындағы мектептің күрделі жұмыстары 42-ті аяқталады. Мұнан бөлек округтегі бірнеше көшені асфальттау жоспарда. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша 9 объекті жұмыс істеп жатыр. Оны атап өтетін болсақ, мектеп 3 мектепте 9 көше жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның 4-і Оян ауылында, 5-і Жаңаталап ауылында. Мамандардың мәліметінше атаулы бағдарлама аясында 787 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланған. Халықты жұмыспен қамту орталығы арқылы 400 азамат жұмысқа орналастырылады. Жалпы қазір 61 жоба бойынша 190 азамат жұмыспен қамтылған. 63 нысанның жұмыстарына байланысты ақша бөлінген болатын. Бюджеттен барлық сомасы 3 миллиард 148 миллион теңгенің көлемінде болып отыр. Атқарылып жатқан жұмыстар Қаратал ауданының әкімшілігінің күнделікті бақылауында ұстап, күнделікті қарап отырмыз бізде. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Жалғастырамыз. Бүгінде әлемде 8 миллион 400 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 452 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4,5 миллионнан адам аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Германия ғалымдары коронавирусқа қарсы вакцинаны адамдарға сынауды бастады. Тәжірибеге Германия мен Бельгиядан 144 адам қатысады. Тағы 24 азаматқа дәрісіз екпе жасалмақ. Сынақтың алғашқы нәтижесі 42 қазан айында дайын болуы тиіс. Осыдан кейін екпені тексерудің екінші және үшінші кезеңі жүзеге асырылады. Егер тиімділігі дәлелденсе, жаппай қолданысқа енгізу көзделіп отыр. Айта кетейік, бұған дейін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлемде вакцинаның 11 түрі адам сынала бастағаны жайлы хабарлаған еді. Францияда электровелосипед сатып алушыларға мемлекет тарапынан 400 евро көлемінде қаржы беріледі. Бұл елде соңғы уақытта велосипед тебілушілер қатары күрт көбейген. Әсіресе электровелосипедтер саны артыпты. Елде індеттің таралуы бәсеңдесе де, адамдар қоғамдық көліктерде вирусты жұқтырып алудан әлі де қауіптенеді. Сондықтан олар жаппай көліктің дәл осы түрін таңдауға көшкен. Германияда фермерлер наразылық шеруіне шықты. Олар елдің ауыл шаруашылық саясатын өзгертуді талап етіп отыр. Қаржылық көмек сұрап, нарықта әділ бәсеке болғанын қалайды. Экологиялық таза өнімдерді шығаратын шаруашылықтарға қолдау көрсетуді сұрайды. Наразылық шеру Берлиннің ең әйгілі жері Бранденбург қақпасының алдында өтіп жатыр. Елдің әр аймағынан тракторларымен келген фермерлер наразылық акциясын бір апта бойы жалғастырамыз дейді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Мирбек Қыдырбайқызы, жетісу телеарнасы. Биыл Алтын Орда мемлекетінің құрылғанына 750 жыл. Осы орайда Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапхана ұжымы «Бабалар құрған Алтын Орда» атты республикалық конференция ұйымдастырды. Онлайн жиынға еліміздің әр өңірінен тарихшылар, зерттеушілер, ғалымдар мен өлкетанушылар қатысты. Олар жошы ұлысының саяси және әлеуметтік экономикалық тарихын оның қалдырған мол мұрасы жайында сөз өрбітті. Сондай-ақ қала мен дала мәдениеті сынды тақырыптар төңірегінде баяндама жасады. Аясында тың деректер айтылып, көрермен тарапынан Алтын Орда тарихына қатысты сұрақтар қойылды. Онлайн кездесуге 1000-нан аса оқырман қатысты. 300-ге жуық адам пікір қалдырды. Төл тарихымыз туралы мына мұрағаттарда шаң басқан деректер, тың деректер жарыққа шыға бастады. Соның айғағы ретінде мына Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Алтын Орданы ұлықтау туралы бастамасының арқасында қазір республика облыс көлемінде көптеген айтулы шаралар өтіп жатыр. Осы өтіп жатқан тарихи маңызы зор Алтын Орда туралы шарамыз енді келешекте де оқырмандарымызға жетеді деген ойдамыз. Әзірге осы, мен өздеріңізбен 20-30-ға дейін қоштасамын.